Қатерлі ісікке шалдыққан науқастардың еміне қаржы жинау бизнеске айналған. Делдалдар әсіресе балалардың ауруына ден қойып, содан пайда көреді. Бұл туралы онкология саласындағы бүкіл әлемдік көшбасшылар саммитінде еліміздің бас онколог дәрігері Диляра Қайдарова айтты. Оның сөзінше шілдеден бастап обыр дертіне көмек көрсету орталықтарының әрбіріне тексеріс жасалған. Соған байланысты соңғы үш айда хабарландырулар саны төмендепті. Делдалдардың жұмысы заңға қайшы емес. Дегенмен олар ұсынған ем-домды елімізде де алуға болады, дейді бас маман. Еліміздегі науқастардың көбі Түркияға, Кореяға немесе Еуропаға барып емделгенді қалайды. Ал оларды шетелдерге жіберуге көмектесетін компаниялар түскен ақшадан бонус алып отырады. Бұл бизнестің бір түрі, оған назар аударуымызға жет.